Облыс жаңалықтарын жалғастырамыз. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Қытай Халық Республикасы Сычуан провинциясы Миньян қаласынан келген делегациямен кездесті. Кездесуде аймақ басшысы Қазақстан мен Қытай мемлекеттерінің достық қарым-қатынасы жайлы, оның ішінде Түркістан облысымен арадағы сауда-экономикалық байланыстардың жоғары деңгейде дамып келе жатқанына тоқталды. Түркістан облысының әкімі өңір аралық байланыстарды нығайтуға бағытталған жоспарларға пікір алмасу үшін бұл кездесу тамаша алаң екенін айтты. Дархан Сатыбалды бірлескен жобаларды жүзеге асыруда жан-жақты қолдау көрсетілетінін жеткізді. Президентіміздің және Қытай мемлекетінің президентінің екеуінің арасында жақсы қарым-қатынас бар. Енді кезекте біз өңір аралық қарым-қатынасты нығайтуға бастап отырмыз. Сол себептен және бірет қош келіпсіздер. Қандай да бір мәселе болып жатса, біз бен бірге қандай да бір тірлік жасаймыз десеңіздер, бәрін жағдан біз қолдауға дайынбыз. Облыс әкімі ресми делегация өкілдерін 31 қазан күні Түркістан қаласында өтетін халықаралық инвестициялық форумға қатысуға шақырды. Ауқымды форум аясында бизнес форумдар Түркістан облысы тауар өндірушілерінің көрмесі мен B2B форматындағы кездесулер өтеді. Көршілес елден жұмысшы топты басқарып келген Миньян қаласы сауда бюросы директорының орынбасары Хо Хун Сюан аталған салалар аясында ынтымақтастық орнатуға дайындығын білдірді. 以及一直以来为我们双方友好交流所做出的努力和支持表示衷心的感谢. Сіздердің бізге деген ыстық ықыластарыңыз бізге әрдайым жетіп отырады. Бұндай жоғарғы ыстық ықылас біздің екі ел арасында және екі өңір арасында үлкен жоғарғы жұмыс жасауға алып келеді. Бізде осы өңірге келіп отқан себебіміз алдыңызға, себебі бізде де өңірдегі үлкен компаниялардың әзіргі таңда екі ел арасында өнеркәсіп және басқа да салаларда үлкен даму бар. Сол себептен біз өзіңізге келіп, келісімшарттар жасасып, достық қарым-қатынас орнатқымыз келеді. Басқосуда сондай-ақ өңір басшысы аспанасты елінің өкілдерін өңдеу өнеркәсібі, электротехника, құрылыс, ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу сынды салаларда бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Бүгінде Қазақстан экономикасына тартылған инвестиция бойынша Қытай топ 5 инвестор елдің қатарына кіреді. Кейінгі 15 жылда Қытайдан тартылған инвестициялардың жалпы көлемі 24 миллиард ақш долларына жетті. Соның ішінде Түркістан облысымен өткен жылдың қорытындысы бойынша өзара тауар айналымы 149 миллион ақш долларын құрады. Күнту Арынбек, Мәди Шаппарханов, жаңалықтар.